Құрметті Ажар мұғалім, өзіңізге үлкен алғыс, шексіз рахмет. Жемісіңізді жей беріңіз, оңынан болсын. Осындай қылып кішкентай ғана бүлдіршіндерімізді, мойындары қатпаған балаларымызға мықты тәрбие беріп, мықты білім бергеніңіз үшін мың да бір алғыс сізге. Балаларымыздың әлде де мықты белестерді бағындыратынына көзіміз жетеді. Сіз сияқты мұғалім болғанына өте қуаныштымыз. Мынандай осындай біліміңізді арттыртып, мықтылығыңызбен үлкен жеңістерге, үлкен шыңға көтерілуіңізге тілектеспіз. 4-ші А сыныпының мұғаліміне мың да бір алғыс.